Тоннидің оқиғасы. Отырып бір кішкене айдап жүріп қайтпасам болмады ғой. Жынды ма мынау? Эх. Бұрыламыз. Нива. Жүрсейші. Вот мынау. Ё-моё. Мен уазигім, уазикпен жүрмін ғой, уазик. Уазик, бля. Не жүрсей, братишка. Мыналар қатырды ғой мынау. Мына жақтан бұрылып кетейік. Досым барып кетпесем екен. Досым осы жерлерде тұратын еді. Әйтеуір. Қайтсай. Эх, достар, лайктарыңызды басып каналға тіркеліңдер. Ай, ай, соғып алдым, ай. Жаман соғып алдым. Ай, жаман соғып. Пофиге. Эх, досым күтейін енді. Қойын, досыма звондайын шығыптым. Текс. Алло, досым, шықсайшы, сен жаққа келіп тұрмын ғой. Ей, мен кетіп қалғанмын ғой, мен кетіп қалдым мен. Қаққа кетіп қалдың, досым? Мен қыдыруға кетіп қалдым ғой, мен. Қыдырып жүрмін ғой. Ой, блин, мен саған келіп тұрмын ғой. Ей, жарайды, кете бер болды. Ей, жарайды, давай. Ё-моё, досым да қыдырып кетті. Біз деген бір күн бұрын, ой, бірде бір қыдырмаймыз да ғой бір. Зилма, не білемін. Бір күн болсын қыдырмаймыз ғой біз деген. Пәле, пәле болып жүреміз ғой. Ё-моё, қашан қыдырамыз, ё-моё. Бір 90 подписчик жиналса қыдырамыз деймін, бәле дейді ғой. Ё-моё. Ачей! Обгонаға түскендер ме? Ема, так. Жынды мынау, қағып кетсем не істейді? Кеттім мен ауылға барам қойшы. Жоқ, мына ауылға бармаған қай жыл болды осы? Ой, кеттім мен ауылға. Джип қой бұл менікі, джип. Уиу, деп бұрыласың. Көрдіңдер ма, достар? Ауылға баратынбыз. Жоқ, мына шығып кетуге болады екен ғой, оны заборын бітетін шығармын. Міне болды, ауылға шығып кетуге болады екен ғой, мен білмеген мұны. О, мен өліп қалсай. 1.8 объем BMW X5 менікі. Иу, өтесің. Ауылға шығуға болады екен ғой. Ё-моё. Ауылға барып бір. Ауылда қыдырмасам мен деген. Курорт, мурорт, нафиг надо. Ауылда қыдырамыз ғой біз ауылда. Осы жермен түсіп кетейінші. Ой, аяқта жол бар екен ғой. Ауылбай десе, ауылбаймыз ғой біз деген. Жолмен жүремін енді. Иу деп. В общем, достар, ауылға жеткенде кездесеміз. Ха, достар, ауыл деп алдап қойдым сіздерді. Шомылатын жерге келдік, короче. Бір-екі сүңгіп қайтамыз енді. Қойып қойып машинаны. Так, кілтеп қояйын, екі оны. Біреулер ұрлап кетер. Ё, мына озераны қараңдар. Иу, иу. Тоқлимын ғой мен, тоқли. Иу, иу. Сандырым полис деп жүгіреміз, достар. Шомылып қайтпасам. О, күшті шомылып алдым, достар, міне. Шығып келе жатырмын, ё, мына. Зор шомылдым, ё-моё, кеттім енді мен. Ойнан ашайын так. Оталдырып жүрейік. Ойбай, не болып кеткен мынау? Ё-моё, зор жер екен. Келіп тұрамын енді. Әр жазда келіп тұрамын ғой, по-любому, бірақ. Бірақ Пляж ғой, пляж, достар. Не станция ма? Менікі джип болған. О, капот ашылып кетті, достар. Капотын лақтырып жіберейікші. Все. Менікі джип баги болады, баги. Ю, ю. Капоты 1000 рет ауысқан, сол үшін уайымдамай ақ қойсақ болады. Если что, соңында мен бұны металлом өткіземін. Айбай, тартпайды ғой, тартпайды. Ауылдың жолы ғой мынау, ауылдың жолы кеттім мен. Ауылға десем де. Қырып жүрмесек болады ғой. Деген құртып. Тартпайды ғой мына машина, достар. Шығып кетейік бұл жаққа. Ойбай, мына. Айбай, достар. Машинадан шаршадым мен. Енді достар, өзі түн болып кетті ғой. Не істеймін енді мен, шықпай жатырмын. Шықпай жатыр, ёкална. Ёкална. Ей, атып тастайын деп. Молодец. Ишак бас. Не, не, тупой. Жүрмей қалған қарасай бұны. Мына тіреліп қалған қарасай бұны. Жүрмейді достар. Блин. Жүрмей қалды мынау енді. Жүр. Не, не, айбай қолым. Мынау жүрмейді болды, тастаймыз мына жақта кілтеп қояйық енді, ұрлап кетер мына машинаны. Болды, кеттім. Қалаға деген әлі қанша бар. Эх. Ойбай, ойбай, дыхание өшті, достар. Ойбай. Ойбай, жаным ай, өліп қалайын деп отырмын. Жалғасы бар.